Павлодарда қазанның бірінен бастап жылу маусымы ресми түрде басталады. Алайда қаладағы әлеуметтік нысандарға жылу белгіленген мерзімнен бұрын берілді. Шахар бұл науқанға тыңғылықты дайындалыпты. Сол себепті мәселе туындамайды, дейді жауапты сала мамандары. Жылу электро орталығында қатты ортаның бір айға жететін қоры бар. Қазандықтардың бәрі бірде іске қосылған. Жүргізіліп жатқан жөндеу жұмыстары аяқталуға жақын. Биыл негізгі жылу магистральдары күрделі жөндеуден өтті. Ескі құбырлар алмастырылып, жылу сақтайтын материалдармен қапталды. Павлодарда жылу желілерінің жалпы ұзындығы 400 шақырымнан асады. Олардың 110-ы негізгі магистральдарға қарайды. Аула ішімен өтетін желілерді ретке келтіру ісі де жақын күндері аяқталмақ. С 25 числа мы на сегодняшний день уже начали включать. Қыркүйектің 25-нен бастап бүгінгі күнге дейін балабақшаларда, мектептерді, басқа да білім беру мекемелеріне жылу беріле бастады. Жалпы алғанда осы күнге дейін әлеуметтік нысандардың 40%-ы жылумен қамтылды.